Төле би ауданының тұрғындары ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесін атап өтті. Ленгір қаласының орталық алаңында ұйымдастырылған Наурыз көктем жыл басы атты мерекелік іс-шара аудан тұрғындары мен қонақтарын бір жерге жинап, ұлттық құндылықтарды ұлықтаған тағылымды мерекеге айналды. Мемлекет басшысының бастамасымен Наурыз мерекесінің мазмұны жаңарып, Наурызнама 10 күндік аясында кеңінен атап өтіліп келеді. Бұл бастама ұлттық құндылықтарды дәріптеп, қоғамдағы бірлік пен ынтымақты нығайтуға бағытталған. Төле би ауданында өткен Наурыз мерекесі тұрғындарға ерекше көтеріңкі көңіл күй сыйлап, ел бірлігі мен татулығын айшықтай түсті. Барлық отандастарымызды, Төле би ауданының тұрғындарын бүгінгі келген ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз дами берсін, ауданымыз үлкен әлеуметтік саяси даму жолында бола берсін. Барлық тұрғындарды келген жаңа жылмен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, істеріңізге табыс тілеймін. Мерекелік жиын барысында аудан әкімі Еркеғали Амантайұлы 5 бүлдіршіннің тұсауын қиып, олардың жаңа өмір жолындағы алғашқы қадамдарын бірге атап өтті. Сонымен қатар көпшілікке дәстүрлі Наурыз көше ұсынылып, мерекелік думан жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Бүгінгі Наурызымызда үлкен береке, шаттыққа тола. Мынау ақымыз мол болсын, ақ түйені қарны жарылып, елімізде жақсылық пен қуаныштар бірге келсін. Алла Тағала отбасыларыңа бақ берсін. Сіздерден жылға осы оразаға, Наурыз айына жете беруге Алла Тағала нәсіп етсін. Мерекелік шара аясында қазақ халқының салт дәстүрлері кеңінен насихатталып, ұлттық өнер дәріптелді. Алаңда әсем ән мен күй шырқалып, ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Сонымен қатар тұрғындарға мерекелік концерттік бағдарлама ұсынылып, ұлттық тағамдар әзірленді. Айта кетерлігі, мерекеде ауданда тұратын барлық ұлт өкілдері өз өнерлерін көрсетіп, көпшілікке ерекше әсер сыйлады. Олжас Асылхан, Нұрлан Пайызов, Сандуғаш Әбілқасым, жаңалықтар.